Президент Қасым Жомарт Тоқаев қаза тапқан орманшылардың отбасыларына көңіл айтып, болған оқиға үшін кешірім сұрады. Мемлекет басшысы асыраушысынан айырылып, қара жамылып отырған жандардың барлығына моральдық және материалдық көмек көрсетілетінін айтты. Оқиға құрбандарының балалары балабақшаға орналастырылып, жоғары оқу орындарынан тегін білім алатын болады. Зардап шеккен әр отбасыға жәрдемақы тағайындалып, басындағы несиелер кешірілмек. Ол үшін президент арнайы қор құруға уәде етті. Я приехал специально, чтобы выразить вам соболезнования, это раз. Мен сіздерге көңіл айту үшін арнайы келдім. Екіншіден, жан-жақты көмек көрсетілетінін айтқым келеді. Мен мемлекет басшысы ретінде болған жағдай үшін кешірім сұраймын. Өте ауыр екенін түсінемін. Асыраушыларыңызды, отағасын, ең жақын туыстарыңызды жоғалттыңыздар. Өкінішке қарай өмірде мұндай қайғылы жайттар болады. Мұны ақтайтын ешқандай себеп жоқ. Тағы да айтамын, моральдық және материалдық көмек көрсетіледі. Осы аптада асыраушысынан айырылған отбасылардың қаржылық мәселелері шешіледі. Бұған облыс әкімінен бастап барлық жауапты тұлғалар жауапты болмақ. Мемлекеттік емес органдарда көмек көрсетуге әзір. Күні кеше Халық банк қара жамылып отырған жанұяларға 3 миллион теңге көлемінде жәрдемақы беріліп, несиелері кешірілетінін хабарлаған еді.